Аслан наконец-то келді. Келго. Өтірік лагманымызды жөндеп жатырмыз. Өтірік лагман. Не вообще күн жақсы лагман міне. Бүйтіп ресторанда жасамайды. Жеп қараймыз. Приятного нам аппетита. Оны көрген жоқсын десең, оңаша істемейді. Осы гүлжат елесін күледі. Қазір табандылығымды дәлелдеп жіберейін. Кеше 40 секунд тұрдым. Бүгін қанша секунд тұрады екен? Қазір жіберейін. Табан деген мынау. Табандылық деген бұл емес, табандылық деген статистикаға жаттығу үйретіп жатыр біздің сабақтан. 90 градусқа өтіп. Енді ашып отыру. Қалай 90 градусқа отыру ма? Осылай отыру Долго шыдауға болатын сияқты меніңше. Алдында неде сабақта 1 минут шыдадым, кеше 40 минут шыдадым, мына жерлерім ауырып кетеді. 40 минут? Ой, 40 секунд. Сол, шаршамаңыздар, ауырмаңыздар. Тек алға, вперед. Табандылық таныту керек. Шыдау керек. Өмір тегіс асфальт сияқты емес. Бәріне шыдау керек. Ахметбек Нұрсел ағасы кетті. Нұрсел ағамыздың айтқан сөзі. Көздерінде от ойнар, сөздерінде жалын бар. Жанынан қымбат долларға, мен жастарға сенемін. Сөйтіп көздеріңізде от ойнап, кеудеңізде сөзіңіз жалындап жүре беріңіздер. Мотивирующий видео кетті ма, не болып кетті? Қанша отыр? Мен көп кетті ма, мен мотивация етқан ма? Халыққа пайда келтіру керек, осы видео қолына көріп отыр. Пол деген бірінші бұлшық ет. 1,5 минут. 1,5 ба, нормально ол. Табандылық музыка то. Табанынан деп бітсе. Кетшірін. Бұлшық етті жақсартады. Сосын отжимание жасағанда қате жасаймыз дейді. Мына жерге не жинаған дейді. Тізе ауруын туғызады дейді, короче. Соны жазады. Біз приседание жасағанда дұрыс жасамайды екен, біз бүйтіп жасағанда да. Соны 90 градусқа жасау керек екен. Соны үйрендік, соны күнде жасап. Сен білмейсің ба, не сөйтіп жасайтынын? Жоқ, мен бұлай отырып тұра бердім ба? Сосын анау аяқтарың тіке тұру керек, тік-тіке. Екі жаққа бүйтіп, жоқ анау аяғың бар ғой, тіке, иә, сөйтіп ұстайсың. Сөйтіп ұстайсың. Ол екі бұтынды ашылатын дейді кішкене. Аяғың тіке тұру керек. 90 градуста. Сосын тізең аяғыңнан шықпау керек. Менен күшті өткейсің. Менен сұрамайсың ба? Аяғы накачанный болады, қанша да бүйтіп. Сол табандылық дәлелдедім. Ертең 2 минутқа жеткізу керек, 2,5 минут па? Не, Аслан сабақтары. Шыдау керек. Тек күліп жүру керек. Қатты күле алмай баратсаңыз, жаңағы түш жуатын щетка не дейді? Зубочистка. Не дейді? Түш жуатын щетка, зубная щетка? Зубная щетканы зубочистка дейді атамын. Зубная щетканы аузыңызға қыстырып, тек күле керек. Неге зубная щетка? Басқа не саласың аузға? Тарақты салмайсың ғой басқа? Ручка. Ручка? Тек көрші. Қайда ручкам қайда? Күліп жүру керек. Сол, сосын настроениеміз қатты болмай баратса,
жақсы сәттерді есіңе алыңыз, сәтті кездер. Мен өмірімде сәтті кездер көп болған, по идее. Анамладым, сөйттім, айта берсем көп сәтсіздіктер болған 3-4-5-6 ау. Қалған сәттілік қос, соларды есіме алсам, қайта өмірім жақсы жағынан негізі өзгерген. Осы 2 күннің ішінде мотивационный бит. Білініп тұр, сезіліп тұр. Иә. Маралды керісінше. Енді мен өзгерсем, саған да әсер етем да, мен күшті болып жүрем, өйтіп, сен осылай жетіп жүрсең, сен ойланасың тұрсың. Аслан, мен күшті болып жүреді, энергично, әртін ерте тұрып алады, рахат уақыты көп. Анау деп сосын сен істейсің. Рахат уақыты көп? Может, менің уақытым көп шығар. Сол енді ойлайтын жарсыңдар енді, не қылып тұрмын жырғанды. Энергияны тасып жатыр. Шықпай жатыр, соның бәрін шығарып көріп. Тыңдайтын адам болса, негізі көп зат білуге болады. Бизнестен басқа психологиялық, денсаулыққа қатысты заттар көп информация бар. Оның бәрін айта алмаймын. Ол үшін ұйқыңыз келгенде ұйықтаңыз, но таңертең 5-6-да тұру керексіз. Күнде 3-те ұйықтап, 5-6-да тұру керексіз. Масадан ұқсайсың. Эмоцияға тауай болған ба? Жарайды, айтшы, жоқ, әңгімеңді айтып тұрған жоқпын. Қимылдарыңды айтып тұрмын. 3 болсын, 4 болсын ұйықтасаңыздар 5-6-да тұру керек. Әдеткен алып тұру керек. Оны жасау үшін істеу керек. Любой время шешініп, үйде отырсаңыз шешініп, или киіммен төсек салып, төсекке жату керек. Төсегіңіз салып тұрса, төсекке жатып, 5 минут таймерге қойып, или будильникке қойып, ұйықтау керек. Ештеңе ойламай ұйықтау керек та, будильник шыр еткенде, таймер шыр еткенде, орнынан атып тұрып, киініп, бет алып жүру керек. Соны бір күнде 5-10 рет қайталасаңыз, жақсы болады. Мен кеше 2 рет қайталап тұрып кеттім, таңертең көрдің ғой. Сен просто сала таңдауға баратын болғасын, қуанып тұрғасын тұрмын немше. Неге? Тұрғың келіп тұрған жоқсың. Деп ойлайын, білмеймін. Жоқ, ондай емес. Ертең көреміз енді. Өзің тұрасың онда? Ертең таңертең бұйыртса. Сен ұятпайын, тұр деп. Бұйыртса осы камераны алып, шыққан ба деудің, дәлелдеу үшін. Ерте тұрып, алып та сағатты көрсетіп, мынандай болатыр деп баға шығып, сабақтар тыңдап, сосын келіп шай жасап, сөйтуге болады. Сөйтіп Маралды оятып дейсің. Өзің шығам деп конжысың. Че-то мен білмеймін. Сен тұрған жоқпын, өзіме тұратыныма таңғалды. Сол. Алдағы видеоларды да білген, естігенімді энергияны бәрін жұмсап тұрамын осы видеоларға. Кешегі видео қарағанда мына мозаиканы жасауға болады, қазір әлі жатыр. Но Давай жасап жүрсен соны. уақытым жоқ, сабақ оқуым керек, тапсырмалар бар, жасау керек, ұйықтау керек, ерте жату керек. Негізі ерте жату керек. Оны ертең сабақта айтамын, мен үшін ерте жату керек. Енді ол менің оқып ізденіп тапқан затым емес, маған не оқып жатыр, соны айтамын. Көрсін адам, көрмесін, мені тыңдасын, тыңдамасын. Мына жерде өткізіп өтті көрсен, Көпіріп кетті. Иә. Мен өткізіп жүргім келіп тұр дейсің. Мені тыңдап отырған адамға, көріп отырған адамға болашақта ертең өзін көрсем де өзіме дейін тек алға табандылық таныту керек. Сосын күліп жүру керек. Сосын сенімділік таныту керек болды. Сенімділік, эмоция, табандылық. Қайтпас қайсарлық. Все. Ертең айтамыз. Пайдам тисе болды балам. Осы тыңдау арқылы ертең жақсы заттар айтамын. Пайдам тисе зиян тиіп жатқан жоқ әйтеуір. Иә, зияным осы видеоны көрсетіп қойып отқан шығар сізге. Уақытыңызды кетіріп,
видеодан кейін ойланып кішкене ойлансаңыз болады. Ойланып кейінгі видеоларды көрмей кетсеңізде режим. Все, жаздым. Бәрі осы да. Жазып қойайын, екінші. Ne türlüsü ne? Sen sürünüp dur. Nereye bence vereyim ben? Маған керек болып тұр. Көзін жұмып жүріп отырсың ба? Ладно.